Ұлы дала тұлғалары Кейкі батыр ізімен ғылыми ағартушылық экспедициясы. Экспедиция Қостанай облысының Амангелді, Жангелді аудандарының территориясында өтті. Ұлы дала шығысы Алтай тауларынан басталып, батысы Еділ асатын, күнгейі Алатау, Қаратауға керіліп, теріскейі Сібір ойпатына дейін созылатын ұлан ғайыр өлке. Еуразия сынды қос алып құрлықтың кіндік тұсында орналасқан Ұлы дала қойнауында адамзат тарихының айтулы, елеулі оқиғалар орын алды. Бүгінгі қазақ даласы Ұлы дала тарихының басты мұрагері. Мұрагерлікке ұлылық пен тереңдік, парасат пен ізгілік, кеңдік пен жасампаздық, төзім мен достық, ерлік пен батырлық мирас болды. Сол құндылықтар тәуелсіз Қазақстанның басты тұғырына орнықты. Тұғырын толық бекіткен тәуелсіз ел Ұлы даланың кеудесінде бүккен құпиясын, тылсым тарихын, рухани қазынасын, ел үшін еңіреп өткен тұлғаларының тағылымын ашуға бет бұрды. Елін, жерін жаудан қорғаған батырлардың салған ұраны кернеген, тұлпарларының тұяғы дүбірлеген Ұлы даланың тарихы парасат пен тереңдік пернесін дөп бассаң, ізгілік пен жасампаздықтың тігісін тапсаң ғана ашыла сөйлейді. Бұл орайда Мағжан ақынның мына жыр жолдары ерексіз тіл ұшына оралады. Ерлерді ұмытса да, ел сел ұмытпас, ерлерді ұмытса да ел, жел ұмытпас. Ел үшін жаннан кешіп жауды қуған, ерлерді ұмытса да ел, шөл ұмытпас. Ел жауын зерттеп, өрт боп тынбай жортқан, ерлерді ұмытса да ел, бел ұмытпас. Ел үшін төккен ерлер қанын жұтқан, ерлерді ұмытса да ел, жер ұмытпас. Арқаның селі, желі, шөлі белі, ерлерді ұмытпаса, елде ұмытпас. Ұлы даланың елі ұмытпаған тұлғаларының бірі ер Кейкі. Тағдыр тәлкегі. Кейкі Көкембайұлы 1916 жылы Торғай даласында орын алған ұлт-азаттық көтеріліс басшыларының бірі. Сардар Батыр Амангелді Имановтың қанды көйлек жолдасы, серігі. Аты аңызға айналған мерген, жау жүрек тұлға. Ол патша заманында отаршылдық саясаттың зорлық-зомбылығына қарсы Амангелді батырмен бірге қару алып күреседі. Әділеттің ақ туын, халықтың мұң-зарын арқалап, азаттықтың арман аңсарын мұрат еткен көтерілістің жеңісі де қиын қыстау сәттерінде де азабы мен ауыртпалығында бейнетінде тартады. Патша құлап, билікке большевиктер келгенде Кейкінің бағы Амангелді батырдың абыройындай артуы тиіс еді. Өкінішке қарай, бұйымыс пен адами пендешілікке жіпсіз байланатын тағдыр тәлкегі керісінше қалыптасты. Кешегі батыр мерген Кейкі ендігі кезекте қарақшы, бандит атанып, кеңес үкіметі тарапынан қуғын сүргінге ұшырайды. Оның ақыры қайғылы қазамен аяқталады. Торғай бекінісі, алғашқы ерлік және үзілген із. Кейкі батырдың алғашқы қаһармандық ерлігіне де денесіне табыт бұйырмай, бас сүйегі пенденің қол добына айналып, темір қадаға байланған қасіретті оқиғаға да куә болған жер Торғай бекінісі. Тарихтан белгілі 1916 жылғы көтерілістің алғашқы үлкен қанды қақтығысы Торғай бекінісінде өтеді. Жергілікті тұрғындардың айтуынша, көтерілісшілер Торғай бекінісіне шығыстан Амангелді әскері, батыстан Шолақ Оспанның қолы шабуылдаған. Кейкі батыр туралы менің пайымдауымша, осы Торғайды қоршап, онда Шолақ Оспан мынау батыс жағынан келіп, қаланың шетінен өрт қойып ішке кіргенде, сол шығыс жағынан Амангелді мен Әбдіғапардың әскері келіп, жаңағы шайқас бастағанда, сонда екі мерген Амангелді мен Кейкі қатар тұрып, жаңағы Бектеп Бергеннің жасаған шиті мылтығынан құрастырған біратарлар ғой. Соныменен жаңағы көрінген әскерді осы неде Торғайда жаңағы қарсы шыққан. Көрінген қате жібермей атып тұрды деп. Торғай бекінісіне жасалған шабуыл нәтижесіз аяқталғанымен, көтерілісшілер әскерінің қаһармандық ерліктері патша үкіметінің үрейін алады. 1916 жылы Торғай көтерілісінің соңы екі төңкеріске, бірі патшаның тақтан түсуі, екіншісі билік басына пролетариат көсемі Ленин басқарған большевиктердің келуіне ұласып, азаттық аңсаған көтерілісшілердің арманы орындалғандай болды. Амангелді Иманов большевиктер жағына өтіп, кеңес үкіметін орнатуға атсалысады. Ал Кейкі болса бұл тұста қанды көйлек досының әрекетін кешегі көтеріліс кезіндегідей қолдай кетпеді. Себебі
Билік ауысып жатқан алып Ресей империясында заман аумалы төкпелі күй кешіп, оның зардабы қарапайым халыққа қатты тиіп жатқан еді. Бұған қоса, билік басына қарулы төңкеріс арқылы келген жаңа биліктің сөзі мен ісінде алшақтық байқалады. 1919 жылы Амангелді Иманов Торғай бекінісіндегі билік тартысы кезінде қақтығыстан қайтыс болады. Енді еркегі өз армандаған азаттықтың қарапайым халыққа ешқандай пайда келтірмегеніне күйініп, аласапыран заманның алай-дүлей болып соққан соқыр мылқау дауылымен күресуге бел буады. Бекіністен кетіп, Сахараға, қазақ ауылдарына қарай бет түзейді. Бірақ кезінде патшаға да, аққа да, қызылға да басы имеген дала қыраны көп ұзамай Торғай бекінісіне қайта оралады. Бірақ бұл жолы батырдың кесілген басы Дудиннің жазалаушы отрядының қанжығасына байланып келеді. Еркекінің қазақ даласындағы соңғы ізі осылайша Торғай бекінісінде үзілді. Татыр шайқасы. Торғай бекінісіне жасалған шабуылдан кейін Амангелді Кейкі батыр бастаған көтерілісшілерге Орынбордан генерал Лаврентьевтің жазалаушы әскері келе жатыр деген хабар жетеді. Осыны естіген олар Батпақ-Қараға қарай шегінеді. Генерал Лаврентьевтің әскері көтерілісшілерді жазалау үшін Торғайға 3 бағытта, солтүстік батыстағы Ноғай жолымен, батыстағы Бестау Шилі жолымен және Ырғыз жолымен бет түзейді. Жазалаушы отрядтың бірі Торғайға Ноғай жолымен келе жатқан білген көтерілісшілер жауға күтпеген жерден тосыннан шабуыл жасауды жоспарлайды. Сөйтіп олар жауды Татар көлінің қопасында күтеді. Қопаны таңдау тактикалық тұрғыдан дұрыс шешім болды. Көтерілісшілер қопада жасырынып тұрып, тосыннан кенеттен жауларына тап береді. Әсіресе Кейкі бастаған мергендер тобы ерекше ерлік көрсетеді. Татарда қолданған соғыс тактикасы жазалаушы отрядтың қаһарын қайрауға әсер етеді. Шайқас барысында патша әскерінің бір офицері, 11 солдаты өледі. Көтерілісшілердің де тарапынан қаза тапқандар болады. Амангелді мен Кейкі сарбаздары бірнеше винтовка, біраз оқ-дәрілерді қолға түсіреді. Татар көлі бабаларымыздың қаны төгілген қасиетті жер. Татар ұлт намысын ту еткен батыр бабаларымыздың әскер саны көп, қару-жарағы мықты, күші басым жаумен бетпе-бет келген алғашқы ірі шайқасы. Батпақ-Қара немесе Шежірелі Амангелді кенті. Татар шайқасынан кейін Амангелді мен Кейкі батыр Батпақ-Қара мен Үрпекке қарай шегінеді. Батпақ-Қара қазіргі Амангелді кенті, Үрпек батырдан кіндік қан тамған ауыл. Амангелді кенті мен Үрпек арасы қол созым жерде. Амангелділік ақсақалдар Кейкі туралы деректерді былайша өріп өтеді. Амангелді мен Кейкі көтерілістің басшылары. Оларды бөліп жармай, о бастан бірге дәріптеу қажет еді. Өкінішке қарай, кеңестік солақай саясат бірін дәріптеді, екіншісін қаралады. Кейкі батыр қазақ ауылдарына зорлық еткен, тізесін батырғандарға оларды ақ немесе қызыл демей қаруын кезеген жазаға тартқан. Сол үшін бандит, қарақшы, басбұзар атанып елден шырақ жүрген. 1916 жылғы көтерілістің алғашқы ұшқыны арғын руларын жайлайтын Тосын болысының басталып, содан кейін Батпақ-Қара қыпшақтарының қолдауына ие болған. Басты мәселе сол коммунистік рухта насихаттау керек болды. Содан барды да сол Торғай ұлт-азаттық көтерілісінің алғашқы ұйымдастырушылары туралы әңгіме болған жоқ бізде. Мысалға 1916 жылы қазан айында Торғай уезінің Тосын болысында алғаш рет Оспан деген атамызды хан сайлап, Алтынсары деген атамызды сардар етіп, олар 6000-7000 қол ұйымдастырды. Содан кейін бір айдан кейін барып біздің қазіргі Амангелді ауданының төңірегі бойынша сол кездегі аталарымыз халықты жинап, патшаға әскер бермеуге байланысты ақылдасып, өзара кеңесе келе, сол Оспан хан аталарымызды қолдап, бұлар да хан сайлады, бұлар да сардар сайлады. Хан болып Әбдіғапар Жанбосынұлы, сардар болып Амангелді Дербайұлы сайланды. Кейкі көзі тірісінде аңызға айналған тұлға. Оның ел жұртына деген жанқиярлығы, халықтың сүйіспеншілігіне бөленіп, түрлі нұсқадағы көптеген аңыз әңгімелер туындаған. Тіпті көне көз қариялар аузынан айтылған кейбір аңыздарда Кейкі өлмеген, жазалаушы отрядтың өлтіргені батырдың інісі екен, иншалла батыр елге оралады деп те айтылып келіпті.
Амангелді ауылының іргесіндегі қорымда 19 ғасырда өмір сүрген Сатыбалды Ишан Ғабдоллаұлының мазары тұр. Мазар өте көркем кірпіштерден ажарлы нақышта жасалынған, сырт көзді өзіне ерекше тартады. 1898 жылы салынған. Сатыбалды Ишан Бұхара, Түркістан, Сайрам жағында 10 жылға жуық діни білім алып, Торғай өлкесінде мұсылмандық білім жүргізуге көп еңбек сіңірген. Осы тұста бір айтып кететін мынандай мәселе бар. Үрпектегі көтерілісшілердің әскери штабы мешіттің ғимаратында орналасады. Демек, көтерілісшілерді де дін өкілдері қолдаған. Бұл көрініс өз кезегінде көтерілістің идеологиялық іргесін нығайтқаны, көтерілісшілердің рухын көтеріп, олардың азаттығы үшін алып барысқан істеріне дем бергені сөзсіз. Үрпек Доғал соғысы. Торғай бекінісінен басталып, індетіп қуып келе жатқан патшаның жазалаушы отрядқа көтерілісшілер Үрпекте тойтарыс бермек болады. Осылайша, Үрпектің іргесінде 1916 жылы ұлт-азаттық көтерілістің соңғы қанды шайқасы Доғал соғысы орын алады. Күші басым, мұздай қаруланған жазалаушы отрядқа қарсы 2 күнге созылған ауыр шайқаста Амангелді мен Кейкі батырдың қолбасшылық қабілеті айрықша көрінеді. Олар дұшпан шебіне оқыстан шабуыл жасау, күтпеген жерден тосқауыл қою, жазалаушыларды опа қарға, жылыңға түсіріп тез шегініп кету сияқты тапқыр айлы әрекеттер жасап бағады. Кейкі батыр бастаған мергендер мыңдыға үлкен ерлік көрсетеді. Ақыры 23 ақпан күні ымырты үйірде екі жақтан да атыс тоқтатылды. 24-25 ақпанда жазалаушы Тургенев полкі қайтыс болғандар мен жаралы жауынгерлерін 45 шанаға тиеп Торғай бекінісіне қарай шегініп кетеді. Доғал шайқасы Торғай көтерілісшілердің ұйымдық жағынан бекіп, соғыс шеберлігін меңгерген қарулы күшке айналған, сарбаздардың бостандық жолындағы күрестегі табандылығы мен жеңіске деген жігерін танытты. Ал Ресейде болған ақпан төңкерісі көтерілісті басып жаншуды, жазалауды тоқтатып, тарихтың жаңа бетін ашады. Қазақ халқы патшаның ызғарынан құтылып, ұлы дала азаттықтың рәмізі болған Алаш туын көтереді. Бірақ көп ұзамай большевиктер бастаған қарулы қазан төңкерісі орын алып, оның арты азаматтық соғысқа ұласады. Осылайша 1916 жылғы ұлт-азаттық көтерілістің құбылыс ретіндегі соңғы беті Доғал Үрпек шайқасымен жабылады. Жалаулы, Кейкінің соңғы түні. Кейкі батыр ғұмырының басым бөлігі өткен өлке ұлы Жыланшық. Ол ұлт-азаттық көтеріліске дейін Жыланшықта Шашанбайдың рахметі деген кісінің жылқысын бағады. Шашанбайдың рахметі Торғай өңіріндегі бір шеті Бұқара Ташкент өзбектермен, екінші бір шеті Торғай, Орынбордағы саудагер татарлармен алыс-беріс, сауда-саттық жүргізген аса ауқатты өте бай кісі. Мың-мыңдап жылқы айдаған рахмет мал мүлкін, отбасын қорғау мақсатында өз ауылында қарулы топ ұстаған. Көтерілісшілер патша озбырлығына қарсы көтерілгенде оларды қару-жарақпен Шашанбайдың рахметі сында бай кісілер қамтамасыз еткені сөзсіз. Кейкінің мылтық атып, қару ұстаған алғашқы тәжірибелері аталмыш кісіде қызмет етіп жүрген кезінен басталған анық. Өйткені 1916 жылға көтеріліс басталғанда Кейкі кәнігі тәжірибелі мерген. Сондықтан Амангелді оны мергендер тобының басшысы етіп сайлайды. Кеңес үкіметінде жақпаған Кейкі батыр Жыланшықты жағалап Ұлытау асып немесе Қарақұмға тығылып, үкіметінің қырағы көзінен тасаланып жүрген. Жыланшық Жалаулының бойы ойлы қырлы, жықпыл-жықпыл сайлары бар, қашқан кісіге жасырынып жүруге қолайлы жер. Жалаулы өзекшесінің Жыланшыққа құярлығында Сүтемгеннің Жәкені деген кісінің қыстауы болған деседі. Кеңес үкіметі тарапынан кешірім жасалды деген уәдеге сеніп, Торғай бекінісіне бара жатқан жолда Кейкі батыр көңіліне секем алып қызыл әскер Токаревті атып өлтіреді. Содан ол соңынан қуған Дудиннің отрядынан Жыланшыққа қарай қашқанда осы Жалаулыдағы Жәкеннің үйінде түнейді. Сол түнде батыр жазалаушылармен болған қанды қақтығыс, атыс шабыс кезінде ерлікпен қаза табады. Қанды оқиғаға куәгер болған кісі Сүтемген Жәкеннің туған қызы Бибіжамал. Бибіжамалдың естелігін 1976 жылдың 19 желтоқсан күні Радник совхозының Боқай бөлімшесіне іс-сапармен барған белгілі өлкетанушы Бөгетбай Әлмағамбетұлы жазып алады. Естелікті автор 2000 жылы Алматыдан бастырған Торғайдағы ұлт-азаттық көтеріліс атты тарихи очерк кітабында жариялайды. Жалаулыдағы Жәкеннің қыстауының орнына Кейкі батырдың денесі осы маңда жатыр деп 1996 жылы оның туған туыстары қоршау салып белгі қояды. Көптеген айтушылардың дерегі бойынша Кейкі және оның туыстары
жазалаушы отрядтың қолында осы жерде қаза тапқан. Сондықтан бұл жердің қасиеті ерекше деп есептейміз. Даңқты батырдың, атақты батырдың жатқан жеріне келіп рухына тағзым етіп отқанымызда біз үлкен бір азаматтық парызымызды орындаған бір міндет ретінде санап отырмыз. Экспедицияның негізгі жаңа мақсатының бірі де осы кейкінің жүрген жерін, кейкінің жатқан жерін, кейкінің денесін жаңағы мәңгілікке орын тапқан жеріне келіп тағзым ету еді. Кейкінің есімі ел есінде. Кейкі батырды өлтірген Дудин басқарған отрядтың жауыздық адамның тұлау бойын тітіргендіреді. Кейкінің басы кесіледі, інісі Шұбар өлтіріледі. Бәрінен бұрын аяғы ауыр жұбайы Ақжанның ішін жарып, дүниеге келмеген сәбиді өлтіруін айуандықтың шегі демеске лаж жоқ. Тіпті милиция отряды өлтіргендерді көмексіз қалдырады. Зәре құты қашқан Үстемгеннің жәкені олардың артынан қуып барып өлген кісілердің мүрделерін не істейміз деп сұрайды. Сонда жазалаушы отряд Кейкінің денесін ең астына салып үш мүрдені бір шұңқырға көмеді. Кейін Токаревтің баласы әкемді өлтірген кісінің денесін өз көзіммен көрем деп шұңқырды қайта қаздырып, шабылған бас аз болғандай Кейкінің бір қолын шауып алады. Иә, жыланшық жалаулап, осындай жауыздыққа, айуандыққа куә болған жер. Егер қара жерде жан болса, ол да мұндай айуандыққа шыдамай қақ жарылар еді. Қос мазарлы таста, қайта жаңғырған рух. Ер Кейкінің ерлі құмыры басталғанға дейінгі балалық, жастық шағы Тасты өзенінің бойында өткен. Ол осы маңдағы Байтума деген жерде дүниеге келеді. Тасты өзенінің жанында Кейкі батырдан қос мазары бар. Бірі ертеректе кеңес дәуірі тұсында Кейкінің ағайын ұрпақтары асарлатып тұрғызған іші мәйітсіз, мүрдесіз көне мазар. Қорланған денесі жер астына бөлек тапсырылып, бас сүйегі Ресей асып кеткен ер Кейкіге мұсылмандық нығмет негізіне сүйене отырып мазар тұрғызу. Кейкі батыр ұрпақтарының үлкен азаматтық ісі. Кесенеге Кейкінің мүсіні қойылып, мазардың қабырғаларына батырдың қилы, ауыр тағдырдан хабар беретін мазмұнды, мағыналы жыр шумақтары жазылып, белгі тас орнатылған. Соның ішінде Кейкінің еліне салауат, яғни ел жұртымен қоштасу ретінде жолданған жыр жолдары кездеседі. Екінші мазар Кейкінің елге оралған бас сүйегін жерлеу мақсатында жаңадан салынып жатқан сәулетті кешен. Кеңес дәуіріндегі кесенеге жекеленген тұлғалардың бастамасымен, Кейкі батырдың ағайын туғандардың көмегімен салынса, жаңа кесенені қазақ елі біртұтас бірігіп көтеріп жатыр. Азаттық жолында қаза тапқан Кейкінің сүйегі кезінде жерге арулап берілмесе де, кіндік қаны тамған Тасты өңірінде бас сүйегі жерленетін мазар әлеуметтің қолдауымен арқалы рухты іске айналуда. Көне түркілік таным бойынша отан үшін шахид кеткен кісінің кіндік қаны тамған жері оның аруақ рух болып үнемі қайта оралып тұратын кеңістігі. Тәуелсіздік үшін күрескен бабалар мұраты жар болып, Кейкі батыр рухы еліне туған жері арқылы қайта оралып, халқымен арқа-жарға қауышып жатыр. Бұл кешене қазақтың шын мәнінде де ұлы даласында, кең даласында кеше осыдан бір ғасыр бұрын елін, халқын, өзінің жұртын жаулардан қорғап, жанын қиған Кейкі батыр осы жерде қол мергеннің қолынан талай осы елге дұшпан болып келгендер өмірлері өшеде өшкен. Негізінде осылардың барлығы да істеліп атқан іс. Бұл мынау бір жағынан жаңағы рухани жаңғыру, елбасының халқымызға жолдаған тамаша тарихи деректің негізіндегі істеліп атқан іс-шараның бір көрінісі. Жастардың мынау отансүйгіштікке, патриотизмге баулуда үлкен әсер қалдыратыны сөзсіз. Жаңа кесененің биіктігі 15 метрге жуықтайды. 16 бағанадан тұратын алды 4 бұрышты, артқы жағы дөңгелек пішінді күмбезді ғимарат. 16 бағана көтеріліс болған 1916 жылдың рәмізі. Қазақ елінің азаттығы үшін күрескен ер Кейкі есімін таптық күрестің идеологиясымен уланған кеңес үкіметі қанша тұншықтырғысы келгенмен, Қазақстанның тәуелсіздігі батырдың рухын отанымызға оралтып, ел азаматтары, ұрпақтары оның есімін қайта жаңғыртып жатыр. Тарихы терең, торғайға бет алған күре жолдың бойында орналасқан жаңа мазар үлкен үстердің көзге мен мұндалап көрінетін айғағы секілді. Оған қаншама қатал болғанменен, Кейкінің басын алып, жанын құрбан еткенменен, ұрпағын жоғалтқанменен,
халықтың есіне міні көшіре алмады. Халық әр уақытта өзінің сүйген тұлғасын тіпті өлімге де қимайды. Кейбір адамдар кейкіні өлмей кетті деп әңгіме қылып жүр. Сондықтан бұл жасалып жатқан іс қазіргі еліміздің енді егемендігі шығар. Оның сыртында жаңағы президенттің аралаулы рухани жаңғыру деген мәселесі қойылып жатқан бұл бір үлкен мәселе. Осыны пайдаланып біз тарихымызды дұрыстап алсақ, әлде болса кеш болмас. Кейкінің рухы, оның ерлік істері мынау кейінгі жастарға шапағатшы болсын. Халықтың өздерінің сүйікті тұлғаларын әр уақытта аршып алатыны көптеген азаматтардың есінде болсын. Кім болса да халыққа еңбек етсе, оның аты мәңгі өлмейтіндігінің белгісі осы. Кейкі батырдың бас сүйегінің елге оралуы, оның есімін ұлықтау істеріне қатысты атқарылып жатқан іс-шаралар, елдің рухын асқақтататын игі істердің көрнекті қатарынан ойып орын алатын істердің бірі. Қазақ елі болып қолға алынып жатқан рухани жаңғыру бағдарламасының шапағаты. Елінің азаттығы үшін жаны құрбан болған ер кейкінің ерлік істері ел есінде мәңгі сақталып,